Екі апта 600 қатысушымен 250-ге жуық грант өңірде жас кәсіпкер жобасы аясында оқыту сабақтары аяғына жетті. Білікті мамандардан тәжірибе жинақтап, өз жобасын қорғаған жандардың жартысына жуығы 500 мың теңгенің грантына ие болған. Мемлекеттік бағдарламаның арқасында қайтарымсыз қаржы алғандардың бірімен тілшіміз Маржан Қасымбек жүздесті. Правая подлопатка немножко чуть-чуть выше, чем в норме получается. Левая чуть ниже. Алла берген Қоспақаевтың сөзінше уқалаудың адам денсаулығына берер пайдасы мол. Мәселен, массаж жасау арқылы сіңірдің созылу икемділігін арттырып, буынның қозғалысын жақсартуға болады. Сонда яқ шаршаған бұлшығеттер тез қалпына келеді. Білікті маман күнне 10-нан астам адамды қабылдайды. Алла берген оларға емдік шараларын қолдан бас бұрын, ең алдымен денсаулығын тексеріп алады. Біз көбіне тірек қимылдар аурумен жұмыс істейміз, ол көбінесе омыртқа ауруларымен жұмыс істейміз. Диагностика жасадық. Оң жақ подлопаткасы сәл жоғары көтерілген. Диагностика жасаған кезде сол жақ подлопаткасы сәл түскен. Емдеу, косметикалық, гигиеналық және спорттық. Жас маманның сөзінше жалпы қолаудың төрт түрі бар көрінеді. Соның ішінде шығыс елдерінің аса танымал әдісі нүктелі массаж жоғары сұранысқа ие. Өйткен ол бұлшық етті босатуға және ауырған жерді жазуға көп көмектеседі. Сондай-ақ азамат мұнда келген науқастарды инемен де емдейді. Алла берген Қоспақаев науқастарға массаж жасауда мынадай құрылғыны қолданады. Бұл әсіресе жауырын ауруларының алдын алуда көмектеседі екен. Желісіміз тымыды елдерінің медицинасында кеңінен қолданылатын қондырғыны мемлекет берген грантқа сатып алыпты. Қалай жұмысты ары қарай дамыту керек екенін түсіндірді. Қай бағытта жұмыс істеу керек, қалай жұмыс істеу керек, кісілермен қалай сөйлесу керек, көп нәрселерді үйретті. Мемлекетімізге осы жас кәсіпкер бағдарламасына өзіміздің алғысымыз шексіз. Жас кәсіпкер жобасына 18 бен 29 жас аралығындағы өзін өзі жұмыспен қамтыған немесе екі қолға бір күрек таппай жүрген жандар қатыса алады. Биыл бағдарлама аясында тиісті тренингтерге 600-ге жуық адам атсалысыпты. Кейін өз жобаларын құрып, қазылар алқасының алдында қорғаған. Аяқтаған жастардың ішінен 250-ге жуығы жаңа қайтарымсыз 500 мың теңгеге дейін гранттар алды өздерін ісін ашуға. Жобалар әртүрлі болды, әртүрлі бағытта жобалар. Біріншіден медицина саласында, жаңағы қызмет көрсету саласындағы арналған жобалар болды жастардың. Биыл тағы да кеше ғана тағы облыстық комиссияға 50-ге жуық жастардың жобалары ұсынды. Айта кетейік, жас кәсіпкер жобасы аясында оқыту сабақтары биылға тәмам. Келер жылы мемлекеттік бағдарлама жалғасын табамы, жоқ па әзірге белгісіз көрінеді. Маржан Қасымбек, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.